Сәлем достар, бүгін сіздерге бәріміздің бала күнімізден таныс жұмсақ әрі қытырлақ орешки печеньесінің рецептісін көрсетемін. Алдымен қамырын жасаймыз. Ыдысымызға бірден барлық қоспаларды салып, қамыр жасаймыз. Ең алдымен ыдысымызға сары май, ұн, қант ұнтағы, жұмыртқа, сода, оның үстіне алмалы уксусты құйып араластырамыз. Яғни бізде бұл жерде алмалы уксус міндетті түрде болуы керек. Бізде осындай өте жұмсақ, қолға жабыспайтын өте жеңіл қамырымыз дайын. Сосын қамырларымызды 5-6 граммнан бөліп, оны пісіруге дайындап аламыз. Келесі кезекте пісіретін ыдысты жақсылап қыздырып, жаңағы дайын шариктелген қамырларды салып, 5-6 минут көлемінде қызарғанша пісіреміз. Бізде осындай қызарған, өте қызғылт, сондай әдемі біздің тестамыз дайын. Енді қажетсіз қамырларын тазалайтын боламыз. Ең бірінші әдіс осылай пышақтың көмегімен іске асты. Екінші әдіс осылай қарапайым үгіткіштің көмегімен жанынан қырып алсаңыздар болады. Яғни қырып алған кезде орешкидің жаны өте тегіс, жегенге, қонаққа қойған кезде өте әдемі көрінетін болады. Мен салмасына қоюлатылған сүт пайдаландым. Әр жартыны осылай креммен толтырып, екеуін біріктіреміз. Бізде осылай орешкиіміз дайын, яғни сырты қытырлақ, іші жұмсақ. Бұл десерт шай ішуге, тәтті жегіңіз келген кезге өте жақсы. Видео ұнаса лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар.